Үкіметтің жаңа құрамының кеңейтілген отырысында ел президенті өткен жылы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, алдағы кезеңнің басты міндеттері айқындалатынын айтты. 5 жылдан кейін экономикалық өсім 400 миллиард доллардан асуы керек. Мемлекет басшысы үкіметте де, әкімдіктерде де қойылған міндеттерді орындау үшін нәтижелі жұмыс жасау керектігін алға тартты. Бюрократияны тоқтату қажет. Бізге нақты нәтиже керек. Үкімет пен әкімдер жұмыс істеу тәсілін түбегейлі өзгертуге тиіс. Жұмыс барысында жүйелі ұстаным болу қажет. Мәселені жедел шешумен қатар экономиканың ұзақ мерзімді дамуын қамтамасыз ету өте маңызды. Қазіргі жағдайда экономикамыздың мейлінше еркін дамуына мән беруіміз қажет. Қасым Жомарт Тоқаев экономиканы цифрландыру ісін жалғастыру және жасанды интеллект технологиясын кеңінен қолдану аса маңызды екенін атап өтті. Салық жүйесін толық цифрландыру қажет. Бұл сала цифрлық тәсілдерді, әсіресе жасанды интеллектіні қолдану жағынан ең алдыңғы шепте болуға тиіс. Қысқасы, атқаратын жұмыс ауқымды. Мемлекет пен бизнестің арасында жаңа қоғамдық шарт жасалмақ. Осылайша ұлттық табысты әділ бөлудің парасатты жолы қалыптасады. Бұл үкіметтің алдында тұрған негізгі басымдық. Жаңарған салық және бюджет заңнамасы мен жариялаған жаңа экономикалық саясаттың берік торына айналу керек. Президент инвестиция туралы да айтты. Сөзінше өнеркәсіптің дамуына баса назар аудару керек. Елімізде өз бизнесін жүргізгісі келетіндер үшін отандастарымызды жұмыс орындарымен қамтамасыз ету, ел экономикасын жаңа деңгейге көтеру үшін барлық жағдай жасау қажет. Негізгі капиталға салынған инвестицияның ішкі жалпы өнімге шаққандағы үлесі азайып барады. Бұл күрделі жағдай деуге болады. Себебі экономикаға жеткілікті қаражат салынбай жатыр. Соның салдарынан алдағы жылдары елдің даму қарқынын сақтап тұрудың өзі қиын болуы мүмкін. Сондықтан ішкі және сыртқы инвестицияны айтарлықтай көбейту керек. Бұл жаңадан құрылған инвестициялық штабтың негізгі міндеті. Штаб елге инвестиция тартуға қажетті бір тұтас экожүйе қалыптастыру керек. Даму институттарының жұмысын жандандырып, бизнес өкілдерімен тиімді диалог жүргізуге тиіс. Шетелдегі мекемелердің орталық пен аймақтардың арасында тығыз байланыс орнату қажет. Ең бастысы, инвестициялық штаб қажетті шешімді дер кезінде қабылдау керек. Шымкент көптеген жылдар бойы инвестициялық жобаларды тарту бойынша көшбасшы болып келеді. Мегаполисте 5 өндірістік аймақ жұмыс істейді. Қазір қалада 300-ден астам жоба жүзеге асуда. Шымкентте жалпы ауданы 870 гектар болатын 5 өнеркәсіптік аймақ бар. Онда 200 миллиард теңгеден астам сомаға 200-ге жуық инвестициялық жоба іске асырылды. Сонымен қатар біз 306 гектарға жолдыз индустриялық аймағымен қосқанда 5 өнеркәсіптік аймақ салудамыз. Біз онда 150 миллиард теңгеге 50-ге жуық жобаны орналастырдық. Оның ішінде 16 жобада құрылыс жұмыстары басталды. Кейбірінде қазір іске қосу жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Биыл экономиканың түрлі салаларында 50-ге жуық инвестициялық жобаны іске асыруды жоспарлап отырмыз. Үкімет алдына қойылған басты міндет халықтың жақсы өмір сүруі үшін жағдай жасау. Қыстың күні баспаналардың жылы болуы, бизнестің дамуы, медицинаның аяққа тұруы мен жалпы ішкі өнімнің ұлғаюы маңызды. Алға қойылған міндеттерді жаңа үкімет қалай орындайтынын алдағы уақыт көрсетеді.